Мектеп билим беретін орта ғана емес, сондай-ақ көп деген достар табатын орта. Әр адам өзінің алғашқы мектепке барған күнін есіне алады. Яғни бірінші қыркүйек. Сол күн естен кетпес ерекше күн. Сол күннен бастап мектеп сөзін білім беретін орта ретінде, шытырманға толы оқиға ретінде түсіндім. Содан бері мектебіміздегі әр өткен күн біз үшін жылы естеліктерге толы. Біз номерімізші қазақ мектеп гимназиясының 5-ші түлектері Абдумарат Нұрбек, Абдумансур Абдужан. Біз жаңа Қазақстанның жаңа түлектеріміз. Мектебіміздің іргетасы қаланғанына аз уақыт болса да, үлкен белестерге, шыңдарға, жетістіктерге жеткені бәріне мәлім. Мектебіміз спорт жағынан да, олимпиада жағынан да, сыныптан тыс іс-шаралардан да ешкімге дерт бермейді. Әсіресе дебат ойындарынан ешкімнен қалыспайды. Себебі мектебіміздегі әр оқушыда көшбасшылық қабілет жоғары деңгейде дамыған. Менің мектебімнің бірегейлігі бізде тек осындай керемет, мейірімді және жанашыр мұғалімдер жұмыс жасайды. Олар әр оқушыға көзқарас таба алады. Әр сабақта олар жанның көп білігін бізге салады. Білімсіз адам бүгінде әлемнің кез келген елінде өмір сүре алмайды. Жердің кез келген нүктесінде білімді адам бағаланады. Сондықтан біздің мұғалімдер әр балаға жақсы баға алу үшін ғана емес, сонымен қатар сапалы білім алу үшін жаңа материалдар игеруге көмектеседі. Қайырлы күн, мен Даниялова Динара Ерболқызы, Абай облысы, Аягөз қаласы, номер 10-шы қазақ мектеп гимназиясының 3-ші түлегімін. Алтын ұя мектебіміздің қабырғасында жүріп, талай жетістіктерге жеттім. Себепшісі болған аяулы да ардақты ұстаздарымыз. Яғни айта кетсек, мектеп басшысы Абай Таласұлына бұл жерде өзімнің алғысымды білдіргім келеді. Мені осы ұлттық дебаттың ойындарына апарып және маған дұрыс бағыт-бағдар ұсынған Мұхтар Қабдылмаратұлы ұстазыма үлкен алғысымды айтқым келеді. Осындай жетістіктерге берілген сапалы білімнің арқасында қазіргі таңда Семей қаласы Әлихан Бөкейхан университетінде 2-ші курс студенті атандым. Университет жастар қоғамы арасында өте белсенді студент және де өз біліміммен ерекшелендім. Осындай жетістіктерге жетуіме себепші болған осы номер 10-шы қазақ мектеп гимназиясының ұстаздарына алғысымды айтқым келеді. Және де осы 5 жылдық мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтаймын және де жұмыстарыңыз сәттілік тілеймін. Қайырлы күн, мен Қайырлы Қарақат, Абай облысы Аягөз қаласының номер 10-шы қазақ мектеп гимназиясының 4-ші түлегі. Қазіргі таңда Семей облысы Шекарматындағы жоғарғы оқу орнының 1-ші курс студентімін. Алтын ұя мектебіміздің қабырғасында талай жетістіктерге жете алдым. Атап айтқанда, дебат қозғалысы бойынша турнирлердің аудандық облысы жеңімпазы атандым. Бұл жеңіске жету жолының себепшісі ретінде Мұхтар Қабдылмаратұлын айта аламын, себебі біздің дебат ұйымымыз үшін өзіне көп үлесін қосқан болатын. Сонымен қатар мектептегі әр оқушы үздік болуға талпына отыра аудандық іс-шараларды қалдырмай қатысып отыруға тырысады. Осыған орай мектебіміздің оқушыларының дебат турнирлерінен бас жүлдені иеленуінің себепкері Мұхтар Қабдылмаратұлынан сұхбат алуды жөн көрдік. Қайырлы күн, құрметті Мұхтар Қабдылмаратұлы, мектебіміздің үгітұтар тарих пәні мұғалімі, беделді ұстаз ретінде өзіңізден сұхбат алуды жөн көрдік. Мектебіміз нөмірі 10-шы қазақ мектеп гимназиясы биыл 5 жылға аяқтасты. Сіз осы ашылғаннан бері жұмыс істеп келесіз бе? Иә. 2018 жылы ең алғаш
осы мектеп ашылды. 13 мектеп гимназиясы деген атпен ашылды. Бұл мектептің ашылған бірінші күнінен бастап, 1-ші қыркүйектен бастап осы мектепте тарих пәні, тарих және құқық пәнінен сабақ беремін. 1-ші күннен бастап жұмыс істеп келеміз осы мектепте. Бүгін 5-ші жылға айқасы. Өзіңіз жетекшілік етіп келе жатқан дебат ұйымы туралы айтып кетсеңіз. Дебат ұйымы, дебат десе негізінде бұл дебат ұйымын мен осыған дейін осы 13 мектеп гимназиясына келгенге дейін мен 12 жыл бойы қазақ мектеп лицейінде жұмыс істедім. Сол жерде дебат ұйымын құрып, сол жерде басқарған болатынмын дебат ұйымын мектепте. Бұл дебат ұйымы негізінде өзімнің сабақ беретін технологиям, сын тұрғысынан ойлау технологиясымен сабақ беремін. Соның ішіндегі бір элемент ретінде дебат, пікірталас. Пікірталаста өзім жақсы көремін, өйткені өзім сабағыма тән. Тарихи ойлай білетін, логика, ой өрісі, сөз шеберлігі барлығын дамытуға, оқушының интеллектісін, IQ-ын өте жоғары деңгейге көтеруге өте көмектесетін осы дебат деп санаймын. Келгеннен бастап осы мектепте дебат ұйымын аштым. Бұл мектепте де талай мықты-мықты дебат ойнайтын мықты балаларды тәрбиелеп шығардым десем де болады. Өйткені бұл мектептен және аудандық турнир, мектепішілік турнирлар және аудандық турнирларды мысалы айта кететін болсам, былтыр оқушы мен мұғалім екеуі, оқушы мен мұғалім бір команда болып ауданда үлкен турнир болды. Сол турнирда біз бас жүлдені иеленіп кубок тұтып алдық. Жас ұстаздар арасында үлкен турнир болды, аудандық турнир. Ол турнирда да бірінші орын жеңіп алдық. Біздің қазір 13 мектеп гимназиясы үлкен дебат империясы деп айтсам да болады. Барлық ауданның мектептерінің барлығы 13 мектеп гимназиясында мықты дебатерлар бар екенін біледі. Және де сондай көзқараспен қарайды бізге. Өзі қарағанда 13 мектеп келді, ол дұрыстап дайындалып сондай бір көзқараспен қарайтын жағдайға жетті. Қазір енді алдыға осындай дебатта бүкіл балалардың барлығын тартсам деп ойлаймын. Оған шама шарқымыз жеткенше дебатқа қатысатын балалардың санын арттырсам деген осындай мақсатым бар. Қандай жетістіктерге қол жеткіздіңіз? Жаңағы айтып отырған жетістіктер аудандық турнирлар. Көбінесе аудандық турнирлар өтіп жатыр. Сол аудандық турнирларда біз бас жүлде, бірінші орын, екінші орын деген орындардан төмен түсіп қалған жоқпыз. Бізді қатысқан турнирлардың барлығында осындай жүлде орындар алып жатырмыз. Тек қана жүлде орындар. Алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Алдағы уақытта жоспарымыз міне осы жақында, мына енді осы дебаттың қолға алына бастауы қазіргі министріміз Аймағамбетов келуімен пара-пара келіп тұр, өйткені сол кісі қолға алып барлық жерге тапсырған болатын. Енді облыс көлемінде көптеген дебаттар, турнирлар өткізіліп жатыр. Менің алдағы мақсатым біздің оқушыларды облыс көлеміне, ары қарай республика көлеміне шығарсам деймін. Ол балалар кейін студент болғанда да осы дебатты ары қарай жалғастырып, пікірталастарды жалғастырып, жоғарыдан көрінетін Қазақстанның патриоты, сөз шебері, логикалы ойы дамыған, IQ мықты сондай оқушыларды тәрбиелеп шығамын деген алдағы жоспарымыз. Сұхбат бергеніңізге